Соңғы жылдары елімізде үш емдердің дүниеге келуі қалыпты құбылысқа айнала бастаған. Мәселен, облыста биылғы жылдың алғашқы үш емі дүниеге келді. Көптен күткен нәрестелер аңсаған сәби бағдарламасы арқылы отбасына қуаныш сыйлады. Гүлайна Мерген айтады. Мұнайлы ауданының 24 жастағы тұрғыны Гүлдана Сахи бірден үш баланың анасы атанды. Бақытты ана мемлекеттік бағдарлама көмегімен салмағы 1 келе 850 грамм, екеуі 1 келе 600 граммдық үш қызды бауырына басты. Үш емнің есімдерін Ясмина, Алина, Адина қойған. Үш ем болады деп ойлаған жоқпыз. Біз бірінші егізде ойладық. 12 аптаға барған кезде үш ем екенін білдік. Қазіргі таңда қыз келіншектерге айтарым, Аллах тағала беріп тұрған кезде тек босанып, аман есен, босанып алғандары дұрыс деп есептеймін. Себебі мен өзім бесплодия болдым 7 жыл. Сондықтан да Аллах тағала берген кезде босанып алғандары дұрыс деп ойлаймын. Әр бала өзінің несібесімен келеді. Сондықтан да ештеңеден қорықпай баланы өмірге алып келуін қалаймын өзім қыздар. Қыз келіншектерге айтарым сол. Қазір нәрестелер емдеп жетілдірудің екінші сатысында ем қабылдап жатыр. Дәрігерлердің айтуынша бөбектердің жағдайы бір қалыпты, әрі тұрақты. Үшеуі де салмақ қосып келеді. 14-ші қаңтар күні толғақтың басталуына байланысты жедел түрде кесірткіне алынып, солай ота жолымен босанды. Балалар үшеуі де қыз бала, нәрестелер күні жетілмеген, бірақ дәрігерлердің бақылауының арқасында қазіргі жағдайда балалардың да анасының да жағдайы жақсы. Дәрігерлердің бақылауында қазір бақылануда, жалпы жақын арада үйлеріне шығарылуға жоспарланып отыр. Айта кетейік, 2022 жылы аңсаған сәби бағдарламасы бойынша облысқа 267 квота бөлінген. Нәтижесінде бүгінге дейін 68 отбасы көптен күткен нәрестелерін қолдарына алды. Гүлайна Мерген, Ралан Әметұлы, Дидар.